Қиялдап отыр едім, қияға кеттің алыс. Бірге де кеше біздер, ал бүгін отырмын жалғыз. Болсын деп бәрі жақсы, жанымды жалын басты. Өмірдің сәні кетіп қалай ғана мәні қашты. Соңғы кездері қоңырау шалсам да алмайтынын, жолдаған хатыма да жауабыңды жазбайтынын, үміттің болмайтынын, бақыттың балдай гүлін өзіңнің құшағыңда білуші едім солмайтынын. Сағынып сені күзде жапырақ жүрек сарғайды, көңілім құс болып ұшып үмітім көкке самғайды. Күн өтер байқалмайды, өткенді қайтармайды, тек көңілімнен кетер емес жойылып бұл қайғы. Бұл тағдыр қалауы ма, азаптың жолы ма екен? Сен жылуда бол, мен аязда тоңып өтем. Бәйтерек болып астанадан жолыңды күзетіп, арайлы Алматыдан Бүгінгі айқын президенттің концерті өте керемет жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Осындай іс-шараларды ұйымдастырып жатқан Ас университетіне үлкен алғысымды білдіремін. Өте керемет, тамаша кеш. Рахмет сіздерге. Жанымды көлдетесің, шөлдетесің, тәтті оймен тербетесің. Осылай күн өтеді, әр күнім бір ертегі, жауынмен араласып көңілімді түнертеді, жанымды мұң өртеді, өзгелер күлер тегі. Әттең арулар осы жігіт жайын білер ме еді? Ұнатсаң сүйдім дейді, жылатсаң күйдім дейді. Махаббат қиындықсыз ешкімді де сүйдірмейді. Басында күнім дейді, соңында тілім дейді. Бұл махаббат Қайырлы кеш, қадірменді қонақтар, ханымдар мен мырзалар. Университетіміздің ректоры, академик Талғат Құралбекұлы Құлажан мырза. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығымен Алматы технологиялық университетінің 60 жылдығын арнап, Алматы Use World жобасы аясында Алматы технологиялық университетінің студенттері мен қонақтарына арнайы сыйлық ұйымдастырып отыр. Олай болса, бүгін бізде қонақта Қазақстан эстрадасының жарық жұлдызы, жастардың қалаулы әншісі Айқын Төлепберген. Өзің жайлы басалады әңгім, арманымда көп ескен заманым. Өзіңнен мені аңсағаным, келбелек жаным қарсы аламын. Сен ғой менің барымда, сен ғой менің асылымда, арайланып атқан таңымда. Жанды, сен де салдың жаным осынау әнді. Бола берсек біз бірге мәңгі, болар еді өмір еткен сәнді. Сен ғой менің барымда, сен ғой менің асылымда, арайланып атқан таңымда. Сен ғой менің жанымда,
Кешір, құрметті қонақтар, барша келген қонақтарға мыңда бір алғыс, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі кешті бізбен бірге өткізіп жатқандарыңызға үлкен рахмет сіздерге. Осы кешті ұйымдастырып жатқан Адудың ректоратына, барша өнер сүйер қауымға мыңда бір алғыс. Енді бүгінгі кештің өтуі сіздерге де байланысты, сондықтан бір өзімді жақсы көретін бір ойыным бар. Ішіндегі сессия деген жаман энергетиканы бәрін сыртта қалдырамыз. Қазір жақсы күлімдеп, ішінде настроение отырамыз. Аха? Аха? Аха деген, аха деген, аха? Қазір мен ату деп айғайлайсың. Хей! Дегізі. Аха? Кетпеді. Ату! Жизнь, жизнь. Ату! Рахмет болсын. Олай болса кешіміз ары қарай көңілді өту үшін келесі ән сіздер білеттен ойнап қалдыңыздар. Қандай ғажап емес, шап-шап қиялым емес, қандай ыстық жүрегіме сүйіп, соғылған жүрегіме күйіп. Бақ, қандай ғажап емес, шап-шап қиялым емес, қандай ыстық жүрегіме сүйіп, соғылған жүрегіме күйіп. Бақ, жүрегім шағынды, сені ұялыдан, бұл денім бақырды, оялым бақырды, ұмытым шағынды, қандай ғажап емес, шәріде айтынды. Бақ, күніңе тәтімі, дәмі сөзім келеді, тәнімдегі қатыны, жанарың жақылын, басылмай алқымын, іздеймін өзіммен, көз қарасында сұнда. Сөзім ала ұшында, жиырын әтіп ұшында, жалап алсам деймін ату қайтамас. Күлімде сенің бәрі, ішімде оның зора, қорқанып өзіңнен ұяласың, жаным сөнді шорап. Бақ, шап қиялым емес, қандай ыстық жүрегіме сүйіп, созылған жүрегіме күйіп. Бақ, қандай ғажап емес, шап қиялым емес, қандай ыстық жүрегіме сүйіп, созылған жүрегіме күйіп. Бақ, бәрі сені еркінде, жаныма жоқ тауып өтуге, сәнің талғамың өзіңде, және мен де жігіттің қасымыз етуіне. Бақ, қандай асау жүргін, маған жағатын бар екен-ау, емес бұлтың, саған өтіп алған әдісіңді білсең, жеңіл әзілімне туыр, тамсағырай жүргін, сөзім алаусында, қадыра ату, сөзім алаусында, сүйін әзіп ұсында, жалап алсам деймін.
ішіңді бақсыра Ухана қызыңнан ұяласың Жансыңды шыға Бақ, қандай ғажап ес Шат, ұялыма білес Қандай ыстық жүрегіңнен сүйіп Сұлулық көкірегіңнен ұйыр Бақ, қандай ғажап ес Шат, ұялыма білес Қандай ыстық жүрегіңнен сүйіп Сұлулық көкірегіңнен ұйыр рахмет сізге. Негізі концерттің өтуі көбінесе отырған көрерменге байланысты. Егер отырған көрермен шапалағын аямай ұратын болса бүгінгі айқын төлепбергеновтың концерті өте керемет жоғарғы дәрежеде өтіп жатыр. Осындай іс-шараларды ұйымдастырып жатқан ат университетіне үлкен алғысымды білдіремін. Өте керемет тамаша кеш. Рахмет сіздерге. студенттік шақ деген ең керемет шақтардың бірі ғой. Өмірдегі алғашқы махаббат еді. Мектеп білмеймін, бірақ менің махаббатым ол студенттік кезде болды. Алғашқы сессия. Студент шақта ойлайсың ғой, өмірдегі ең үлкен проблема ол сессия деп ойлайсың. Негізі студент шақ деген ең орыстарда ғой беззаботный время. Сондықтан қазір күшті кезеңде өмір сүріп жатсыздар. Сіздер болашақтарың жарқын, мақсаттарың әрқашанда айқын болсын. Енді махаббат туралы әр орындап сіздерге құрметті қыздар, махаббаттарыңа адал болыңдар. Жігіттер өздері сіздерге арнап Мы были вместе
ешкімді ешқашан алдамаған, ешкімге ешқашан жол өтпеген. Бүгін концертте толығымен айқын өтіп жатыр. Ешкім фонограммасыз, сондықтан арасына қисық-мисық ноталар кетіп жатса ренжімеңіздер, аха? Анда петухтарды кезінде Майкл Джексон да жіберіп қойған екен. Сондықтан айтпақшы біз таныспақпыз ғой. Танысу рәсімі деген бар деген. Мен қазір өзімнің атымды айқайлап тұрып айтамын микрофонға. Айқын атым. Айқын деймін да сол микрофон сіздерге қарай. Бірақ сол кезде әркім өзінің атын жия алмай айқайлап тұрып мен еститін керек. Не боласың? Аха! Аха! Арт жақтағылар күшті айқайлады да алт жақтар мұғалімдер отыр ғой кішкене ұялмаңыздар. Кеттік қана. Айқын, әркім өзінің аты қане. Айқын! Залда бірге отырмыз, қазір музыка басылады, сәлесін дискотека сияқты болады. Тұрып билемесеңіздер де орындарыңызда тұрыңыз. Әсіресе қыздар білесіздер ғой негізі. Біз қанша батыстың музыкасын тыңдап, батыстың киносын көрмесек те, тойға барғанда бақылады деген не батыстың музыкасын тыңдап, батыстың музыкасын көрмесек те, бәрібір не забываем, что мы послушаем шығыс еліміз. Себебі шығыс музыкасы басып кетсе бүйтіп кетеді. Билейін келмесе де ол біздің қанымызда бар. Сондықтан қыздар бүйтіп отырыңыздар, кішкене қозғалтып, танитын тұрған қыздар кішкене қозғалып отырыңыздар. Не обязательно назад, просто двигайтесь. Кеттік сіздерге да, не алғаш.
Петя құлақта мониторды қош. Петя деген мен көмекшім қош. Қазір көмекшім емес, мұнғашым менің телохранителім бәрі болып рахмет. Петя аты болмаса қазір күшті бермейді. Ал енді құрметті қыздар, келесі жаңа шыққан әндердің бірі қаланың қызы деп отыр, бірақ қаланың қызы әні дегенде қыздар болмаңдарсың, иә? Сен жақсы қызсыңдар ғой? Алдай болыңдар, Жарғайдың жаңа жұлдызы Қарамайсың-а, қаламайсың-а Мені теңді санамайсың-а Қарамайсың-а, қаламайсың-а Мені теңді санамайсың-а Әлеуметтік саламы сізді Шашын соққан ба? Енді келесі ән махаббат туралы, махаббаттың неше түрлі сәттері болады. Бір кезде бәрі күшті, бір-бірлерін жақсы көресіңдер. Бір кезде айырылысып, қоштасатын сәттер де келеді. Одан Құдай сақтасын, сондай бір кезде туындаған әндердің бірі сөзі Ринат Зайытовтың сөзі, музыкасы Арман Дүйсенов «Сағыныш».
Seni mülte gözümün ketkenimden şırsın bu Köngülümde sırrı var Sezmez bende aynamı Tanımazsa kaydadan Gezisinde kolar bir Gayrı başka Ölürsen yine tanır beni Neye sallay bozmayın
Рас. Қалайсың, ешкім кетіп қойып жоқ па? Қойсаң? Келесі әнді Шымкенттің бір жігіті жазған, Асқар Мадинов деген. Интернеттен маған жіберіп, көңілінен шығып, бұлай ұнады, осы әнді репертуарыма қостым. Ағаларыңызда бір композиторлар, жақсы ақындар болса, дайрект арқылы жіберіңіз. Немесе Инстаграмда не тұр ғой, телефон тұр ғой, контакт, соған WhatsApp-қа жіберіңіздер. Жақсы ән болса, гонорарын төлеп, әнді орындау дайынбыз. Айтпақшы, өмірдің сәні кетіп қалай ғана мәні қашты. Соңғы кездері қоңырау шалсам да алмайтынын, жолдаған хатыма да жауабыңды жазбайтынын, үміттің болмайтынын, бақыттың балдай гүлін, өзіңнің құшағыңда бөлуші едім солмайтынын. Сағынып сені күшті жалғашырып салғайды, көңілім құштады шүкірім түнгі кез салғайды. Күнде тұрбай қалмайды, көктемде қайталмайды, тек көңілімде бетеріңде жойылы бұл қайғы. Бұл тағдыр қалауы азаптың жолы мекен, сен жылуда болумен аязда тоңып өтем. Болып Астанадан жолыңды күзетіп, арайлы Алматыдан өзіңді іздеп шолып өтем. Сөзімнің мақтарыңды, жасырыңды, өгінші сен ән жырыңды. Ғашығым, жанымды көлдесің, шөлдесің, тәтті оймен тербетесің. Осылай күн өтеді, әр күнім бір ертегі, жанмен араласып көңілімді түн өртеді. Жанымды мұң өртеді, өзгелер күлер тегі. Әттең арулар осы жігіт жайын білер ме еді? Ұнатсаң сүйдім дейді, жылатсаң күйдім дейді. Махаббат қиындықсыз ешкімді де сүйдірмейді. Басында күнім дейді, соңында тілім дейді. Бұл махаббат шын ғашық екенін де білдірмейді. Ол бір күн өзің жасап жанымды еске салып, жаныма жабылғалы жаным ау келмейсің анық. Жанымды бір жылап, ұстатып бір суырып, аласың кеудемде жан-тәнімді мың суырып. Махаббат күйеу деген, шектелме сүюменен, бағала деген, ұлы абайдың сөзін тию деген. Байқасам осындайды, бақытың таусылмайды, шын ғашық бірін-бірі бағаламай қосылмайды. Сезімім мақтарыңды, жасырыңды, ұғыншы сен ән жырыңды. Ғашығым, жанымды көлдетесің, шөлдетесің, тәтті оймен тербетесің сен. Петя, что-то құлақ өшіп қалды ғой. Петя, құлаққа берші кішкене, микрофонды өшіп тұрады сен. Вот. Келесі әнді қыздар жігіттерге ғашық болады, жігіттер қыздарға ғашық болады, ал мен қызым әнге ғашық боламын. Сүйікті әндерімнің бірі Мұхтар Шаханов ағамыздың әні. Өзінің алдынан өтіп батасын алып,
жұбан шағымыздың алдынан өтіп, себебі бұл соңғы орындаған жұбан шағы болатын. Қазір өзім орындап жүрмін. Қол беш құлаққа. Дархан тағдыр сені маған жолықтырды. Өміріме нұрлы көктем болып кірдің айнам. Bir sәтке де босай алмай өзің жайлы ойдан. Жүрегімде басталды бір майдан. Перзенті сүңгілім Махамбеттің жаран тудырған ұлы өлкенің. Аямашы құрбымнан көркемім. Жүрегімнің бар нұрын, жанарыңда сенің жадыреген менің бағым. Жанарыңда сенің жадыреген менің бағым. Біздің жастық шағымыздай қанатын кең жайып, барадағы бабамыздың ер көзені жайық. Өрдеңізге бағыт ұстап жағада тұр кемем. Кешігем деп ойламайсың неге? Перзенті сүңгілі Махамбеттің жаран тудырған ұлы өлкенің. Аямашы құрбымнан көркемім. Жүрегімнің бар нұрын, жанарыңда сенің жадыреген менің бағым. Жанарыңда сенің жадыреген менің оңайлықпен асу бермес қырға сөйленген. Ту алдында қолың бұлғап тұр махаббат елі. Желкеніңді пенделіктің беремесін шенін. Bir жоғалсаң таба алмайсың мені. Перзенті сүңгілім Махамбеттің жаран тудырған ұлы өлкенің. Аямашы құрбымнан көркемім. Жүрегімнің бар нұрын, жанарыңда сенің жадыреген менің бағым. Жанарыңда сенің жадыреген менің бағым. Кезінде жаңа сіздерге ән айтқанда шапалақтамаңыздар деген бұл әнге, бұл негізі музыканың түр-түрі болады да. Мысалы Англияда бір блюз деген бар, бір ритмға бағып тұрады. Мысалы орыстың чисточкасы бар қазір бізде мода. Как деген негізі орыстың чисточкасы ол. Сонымен басқа да вальс бар. Ал қазақтың музыкасы ол темпқа келмейді да. Ол темпті айтып тұрған әнші өзі ұстап тұрады да. Біресе тез, біресе ақырын, біресе былай. Сол кезде шапалақтағанда ол деп қалады. Біздің ұлы даланың музыкасы сондай болған. Ешкімге бағынбайды, өстіп керек жерде тез болып кетеді, керек жерде ақырын, мысалы күйлерімізді қараңыздар. Сондықтан сол ғой жаңа қашан. Сондықтан сол. Өтіп жүріңіздер деген ғой. Қосыламыз ба? Сонау 2000-ның жылдардың басында университетте, мен Қазақ ұлттық техникалық университетінде оқыдым.
сол жерде оқып жүргенде сахнада алғашқы рет орындаған әнім осы. Қазір енді сол ән гитарамен орындап шығып едім, жақсы таралып, сол әнмен бірге концерттерді көрермендермен бірге айтып жүрмін, сондықтан сіздерді ұялмай кішкене қосылып дауыстарыңызды шығарып беріңіздер. Аха? Қара көз ең алғашқы сүйген қызым, көктем жазым мен күзім құсым, армандап жол мезгілі қалай күтсе, ол да менің көптен күткен аққу құсым. Қалап едім махаббаттың қаламқасын, қолдан ұштым қанатын қарлығашым, аймалап аялаған күндерімді қалайша сен есіңнен шығарасың. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным, күте сарғайдым хаттарыңды, сағынышым зор болып ақтарылды. Мен ғана жалғыз сені саған ақтар, ойлап тұрсам осы бір шақтарымды. Ұмыттым бар жастықтың көп күндері, сол жылы алма ағаштар көп гүлдеді. Сол жылы көрші үйдің баласына мәңгілікке айырбастап кеттің мені. Алтыным, жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным менің, кете бардым амалым жоқ қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Рахмет сізге. Петя, қол қайда кетті? Қол. Өші, гитара құлап қойшы. Келесі ән тоже білесіздер, қосыңыздар. Аха! Көргім келеді Көздеріңе жаным арбап мені, сені іздеймін, нәзік сезім арнап, махаббаттың балынан бір татсам едім, кездестірмедім, жарық беші жаным.
Самат қазір бүйтеміз. Айтып келатамыз. Тоқтап қалыңдар, бүйтемін. Қарап қалам, тұра қаласың. Тұрасың, қолды былай. Джимми Пол! Көректе бір репетиция оқып оқып. Айқынбой! Сен Ганди боласың ба, Джимми бол. Atmay bırak kanında
жаяу қалсаң аямаспын мен артық өмірге нұр беретін өмірге не көрсек бір көретін бір досым керек өмірге нұр беретін өмірге бір беретін не көрсек бір көретін достарым керек достарым Олай болса кешіміз ары қарай жалғасады. Барша әсерлі сұлу атудың ерке қыздарына тамашасыңды да бойыңа жарасқан қара шашыңды қосқанда жайнасақ жарасасыңды еркелеші ерке қыз бір өзіңді қалаймын ақитарды арайлым отты қабылдап менде жарайды айнұрындай аяғым болайыншы саябақ еркелеші ерке қыз бір өзіңді қалаймын ақитарды арайлым отты қабылдап менде жарайды айнұрындай аяғым болайыншы саябақ еркелеші ерке қыз отырмаңыз, ары қарай береміз сіздерге арнап оқығанымағында жалаң аяқ қыз кетті. Qaramaya, qız kelib
Ысқынды кеудесіне қарамасқа қоймайды көрмесіне жалын аяқты Ату деп хай дейміз қана, ату! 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 Уай барекелді, міне осындай болу керек концертте. Рахмет сіздерге. Енді бір фото жасаймыз да. Соқтанып тұрып жанарым сұрама неге қарадың солай да солай қыздар отыздар асыл барамын мен сана қарадым таңертаң берген қарадым санаулы басқа нәр алдым отыздар асыл барамын қуанып кейде қаламын Солай қарағым әзілдің таппай қалауын жастықтың шықпай жалауын отыздан асып барамын соқтанып тұрып жанарым сұрама неге қарадың солай да солай қарағым отыздан асып барамын
іздеймін нәзік сезім арнап махаббаттың бағын бір татсам деп кездестірмеді жарықпенші жаныма келші жаным жанып тұр жүргенімдей боп әрдайым жастығымның ала гүлі әрдайым жанымда жүр жазбай түнгі әрдайым асылым ғашығым әшім маған ашығым қайдан іздеймін сені асылым ғашығым әшім маған ашығым қайдан іздеймін сені сыйлауға сен үшін сезімнің дамуға жалыншы рахмет сізге үлкен рахмет Құрметті студенттер, атулықтар! Сіздерге келгендеріңізге рахмет. Осынау жобада Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы мен Алматы қаласының 1000 жылдығына арналып отырған іс-шараға Алматы қаласы жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының өкілі Сандыбаева Сандуғаш Қалжан қызын шақырамыз. Кәне айқын ортаға. Достар, Алматы қаласының белсенді жастары. Бүгін Алматы қаласы жастар саясаты басқармасының қолдауымен Алматы Youth Awards жобасы аясында Алматы технологиялық университетінің ұйымдастыруымен Айқын ағамыздың керемет концерті өтті. Сізді ең алдымен барлық жастардың атынан, басқарманың атынан, Алматы университетінің атынан алғысымызды білдіреміз. Осындай керемет кеш үшін жастарды шынында да күнделікті тіршіліктің жаңағы қиындықтарынан, барлығынан, проблемалардан ұмытып, сізбен бірге осылай барлығы билеп, әніңізді тыңдап, жастарға уақыт бөле алғаны үшін сізге құрметті Айқын, сізге Алматы Youth жобасы аясында ұйымдастырылған жастардың тұлғалық қасиетін дамытуға арналған кездесу кеші үшін алғыс білдіреміз. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, еңбегіңізге шығармашылық табыстар тілей отырып, көздеген мақсат мұраттарыңызға қол жеткізіп, армандарыңыз орындалуына тілектеспіз. Келешегіңіз кемел, болашағыңыз нұрлы болсын. Жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшысы Ернұр Сарман Бейсенбаев. Жақсы, құрметті атулықтар, басқа студенттер, үлкен рахмет сіздерге. Мұнда бір алғыс, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Осындай концерттерде қуанышты жүздесінші, аман, сау болыңыздар. Ату студенттері кезінде бір Ленин ағамыз айтып кеткен екен, оқы және оқы деген. Ешқашан тоқтамаңдар, ешқашан кеш емес оқыған. Кез келген саламен айналыссаңдар, мысалы кез келген адам
кез келген салада үлкен жетістікке жетуге болады. Міндетті түрде әнші болмақ болады. Міндетті түрде әнші, актер, депутат, кәсіпкер, кез келген салада адам өзінің құштарлығын танытса, білімділігін танытса және саморазвитиемен айналысса, үлкен жетістікке жетуге болады. Сондықтан оқы және оқы